Дәл осы Қарағанды облысында үш күн тіршілік нәрінсіз қалған Саран халқына су берілді. 43 мыңнан астам тұрғыны бар Қарағанды облысына қарасты Саран шаһарында әлеуметтік нысандардың жұмысы тоқтатылып, дүкендердің өзінен су табу мүмкін болмаған еді. Вода есть, хороший напор. Спасибо всем, кто принимал участие. Бұл біздің арнаға жіберілген видеолардың бірі күні кеше арнамыздың өңірдегі тілшілері Саран халқының сусыз қалғаны туралы бейнесюжет жасаған тұтас бір шаһардың тіршілік көзінсіз қалғаны магистральда желдегі ақау себеп. Су құбырларының бәрі бос болғаннан кейін судың давлениесін көтере алмадық. Судың құбырының ішінде біраз желдер бар, соның бәрін қолма-қол толтырып қатты давление берсек, сол ескі су құбырлары біз үзіліп жатқаннан содан байқастап жай-жай беріп жатырмыз. Сарандағы жағдай еліміздің әр өңірінде болып тұрады, себебі мемлекетіміздегі коммуналдық желілердің 50%-ке жуығы тозған. Бұл ақпаратты біздің арнамызға сұхбат берген Қазақстандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту орталығы төрағасының орынбасары айтты. Нұрбек Серковтың сөзінше, су жылу беру мен құбырлардың жарылуына көп жағдайда осы мәселе себеп. Әрине бәріде жауаптыларға байланысты, белгілі бір желілерді ауыстыруды уақытылы қарастыру, жоспар құру, жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеуге қаражат қарастыруға жет. Бұл алдын-ала әрекет етуі керек шаралар кешені. Жауаптылар қандай желілер ескі екенін, қайсын ауыстыру керектігін бәрін білуі тиіс. Оның бәрі әрине жоспарлауға байланысты. Е, жоспарлаудың болмағаннан ба, әйтеуір біздің елде су құбыры жарылды, жылу жоқ, кәріз жүйесінен ақау шықты деген сияқты жағдайлар жиі болады. Мысалы, Алматы қаласында бір жылда екі рет ыстық су атқылап, тұрғындарды тығырыққа тіреп, шығынға батырғанын білеміз. Себебі жағдай жақын арада болды. Бір жақта ыстық су көл көсір болып атқылап жатса, енді бір жерлерде жаз бойы қол жеткізе алмай арманда жүреді. Ыстық су тұрмақ суығына зар тұрғындар жетерлік. Коммуналдық желілер болса да қызығын көре алмайды. Неге құбырлардың мәселесі қашан түбегейлі шешіледі? Бұл сұраққа жауап іздеп, біз жауапты министрлікке хабарластық. Алайда олар не жауап, не спикер бере алмады. Сондықтан біз Skype арқылы байланысқа Алматы облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысын қостық және құрылыс фирмасы директорының орынбасары Әсет Жүсіповты. Дамир Дәулетхан, байланыста ма екен? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Байланыс жақсы болса сұхбатымызды бастай берек. Жалпы біздің елімізде құбырлардың 50% ескірген деген ақпарат рас па? Дамир Мырза. Жалпы ел бойынша, мемлекетіміз бойынша жаңағы жауап беремін, өйткені біздің қарамызда тек қана Алматы облысы. Нақты иә, Алматы облысы бойынша қанша құбыр ескірген сіздерде, қанша пайызы? Алматы облысы бойынша мысалға су жүйелерін алатын болсақ, 8950 шақырым су жүйелеріміз бар, оның 51% ескірген құбырлар. Бірақ енді жыл сайын бізде жаңағы жүйелі түрде жөндеу жұмыстары, қайта жаңғырту жұмыстары жүргізіледі. Мысалға алатын болсақ, биылдың өзінде 22,8 миллиард қаражатқа бізде жаңағы 450 шақырым су жүйелері жөнделіп жатыр. Бұндай жұмыстар жылда атқарылады. Және мысалға соңғы 5 жылда 1850 шақырымға жуық су жүйелерін ауыстырдық. Дамир Мырза, жыл сайын бөлінетін қаржы көлемі артуда ма? Жыл сайын артуда. Бұл мына мемлекеттік бағдарламалардың қолайлығына байланысты, және де мына елбасының, үкіметтің саясатына байланысты жылда қаражат артылуда. Мәселен, былтырлары бізде нұрлы жер
жаңағы өңірлерді дамыту бағдарламасы болса, кейінгі жылдары бізде ауыл ел бесігі бағдарламасы болса, және де мына жұмыспен қамту 2021 бағдарламасы бар, бағдарламалар қосылып, сол бағдарламалардың аясында бізде республикалық бюджеттен және жергілікті өзіміздің бюджеттен қыруар қаражаттар бөлініп жатыр. Осы яғни қаражат бөлінгеннен кейін нәтижеде болуы тиіс. Соңғы кездері сіздердің облыстарыңызда қанша құбыр желілері жарылған жағдайлар болды? Енді жалпы су жүйелерінде бізде жарылған жағдайлар көп емес. Соңғы мына жаз кезінде бізде жалпы тұтынудың артуы жаз кезінде болады. Сондықтан 7 оқиғамыз тіркелген, бірақ ол жаңағы дер кезінде апаттық жаңағы біздің қызметтермен дер кезінде жаңағы қайтадан орнына жөндеу жұмыстары жүргізіліп қайтадан орнына қойылған болатын. Ақаушқан құбырлардың дені ол қандай, ескі ме әлде жаңаланған құбырлар ма? Олардың бәрі ескі құбырлар, ескі құбырлар. Енді мына жаңа айтып отырмын ғой, бізде 9000-ға жуық шақырым су жүйелеріміз бар, олардың 1% ескі құбыр бар, оның жаңағы толық бәрін жөндеу үшін бұл жерде енді өте жаңағы ауқымды уақыт керек және қыруар қаражат керек. Осы орайда Әсет Мәлтайұлынан сұрағым келіп тұр. Жалпы құрылыс осы құбыр желілерін ауыстыру үшін қанша қаржы жұмсалады бір жылдың өзінде? Бір құбырдың бағасы қанша тұрады? Әсет Мәлтайұлы. Алло, саламатсыз ба? Бір құбырдың дегенде бір елді мекенді қамтитын құбыр орны ма, әлде? Иә, мысалы бір елді мекендегі құбырды ауыстыру үшін қанша қаржы қажет? Енді ол әрине көптеген факторларға байланысты, ол бір сол елді мекенде орналасқан су орташа есеппен алатын болсақ, бір 150-200 үй бар елді мекенді алатын болсақ, орташа есеппен айтқанда бір 600 миллион теңгедей. Ол бірақ әртүрлі факторлар бар оған байланысты, сол сметаны құру факторлар. Бірақ орташа есеппен алғанда 600 миллиондай деп, қазіргі нарықтың бағасын есептегенде солай шығу керек. 600 миллиондай. Ол елді мекен, ауыл елді мекен 150-100 Әсет Мырза, менің білуімше сіздердің компанияларыңыз осы су құбыры, жылу құбырларын, кәріз жүйелерін ауыстырумен айналысады. Осы уақытқа дейін қанша құбырды ауыстырдыңыздар және қанша жылға кепілдік бересіздер? Негізі кепілдік ол мемлекеттік сатып алу шартында жазылады. Орташа есеппен айтқанда 2-3 жылға кепілдік беріледі. Ол негізі мемлекеттік сатып алу шартына байланысты. Ал құбыр ақаусыз жұмыс істеу үшін қанша уақыт жеткілікті? Ол тағы да айта кетерлік, оның барлығы мемлекеттік сатып алу шартында жазылған мерзімде болады. Мысалға ол сол құрылыстың объемына байланысты, мөлшеріне байланысты. Болады кішкентай елді мекен, ол 3-4 айда салуға болады. Болады аудан орталығы. Үлкен ауылдар біздің талапкер сияқты, мысалы Астананың қасында орналасқан, оларда 2-3 жылға созылады. Неге десеңіз, ол үлкен ауылдар, ол біз жайғана су беріп, сапалы су беру керекпіз. Ол және сапалы салу керекпіз. Сондықтан да сапалы су беру үшін, сапалы су құбырларын орналастыру салу үшін оған жақты мерзім керек, уақыт. Қазғантай уақытта оны салу мүмкін емес. Жалпы енді еліміз бойынша 50% құбырлардың тозығы жеткен деген ақпаратты айттық. Оның барлығын ауыстыру үшін қанша жыл керек? Қалай ойлайсыз? Нақты айта алмаймын. Иә, Дамир Мырза, мүмкін сіз білетін шығарсыз, шамамен қанша жыл керек? Қаржыға байланысты. Оны бізде айта алмаймыз, өйткені бұған уәкілетті мемлекеттік органдар бар, орталықта отырған сондықтан көпшілер
жүйелі түрде зерттеулер жасау керек, сол кісілердің нәтижесін сол кісілер ғана айта алады, сол мемлекеттік органдар. Я енді Алматыда 850 шақырымнан астам жылу желілері жөндеуді қажет етеді екен. Олардың басым бөлігі кемі 25 жыл бұрын пайдалануға берілген. Мегаполисте жылу магистральдерін қайта қалпына келтіру жыл сайын жүзеге асырылады. Бірақ не екені белгісіз құбырлардың жарылуы жиі кездесетін факт, оған бір дәлелді келтірдік. Бұдан тек компания ғана емес, тіпті көп жағдайда қала тұрғындары да зардап шегіп жатады. Алматылық әріптесім Ануар Карбозов тарқатып айтады. Ануар, қайырлы күн. Алматыда бір емес бірнеше рет құбыр жарылып, ыстық су атқылаған білеміз. Сол кезде зардап шеккен тұрғындар өтемақыларын алды ма? Жалпы мегаполисте қанша құбырдың тозығы жеткен? Қайырлы күн, Айжан. Енді бірінші кезекте екінші сауалыңызға бірден жауап бере кетейін. Қазіргі таңда жауапты мекеме зардап шеккен көлік иелеріне өтемақы беруі міндетті беріп те келеді. Өзге мәселе, қазіргі таңда алматылықтарды көп жағдайда алматылықтардың бас ауруына айналған мәселе, бұл жылу құбырларын ауыстырамыз деген негізбенен көшелердің қазылып тастауы. Осы тұста айта кетейік, онсыз да Алматыда сағаттарға созылатын кептелістер осы көшелердің қазылып тастауынан түн батқанша дейін тарқамайтын кептелісте тұрып, үйлеріне кешігіп келіп жатады, тіпті жұмыстарына да кешігіп келіп жататын кездерде болады. Ол өкінішке қарай өзімізде жұмысқа сәл кешігіп келдік. Ендігі мәселе, биыл жауапты мекеме, яғни Алматы жылу желілері қала бойынша 7 шақырым жылу құбырларын ауыстыруы тиіс болған, алайда пандемияға байланысты бұл жұмыстар келесі жылға қалған. Осы тұста айта кетейік, биыл бар болғаны жарты шақырым, 500 метр ғана жылу құбырлары жасалған екен, оның жөнделуіне 143 миллион теңге ақша жұмсалыпты. Бұл өте үлкен сомма деп есептеймін. Жалпы 3 шақырымды жөндеу үшін жауапты мекеме бюджеттен 4,5 миллиард теңге қарастырған екен. Жалпы қазіргі таңда көптеген жылу құбырларының тозығы жеткен, басым бөлігінің, сондықтан басым бөлігін ауыстыру керек деп отыр жауаптылар. На реконструкцию тепловых сетей был... Біздің жағдайымыз келесідей. Алматы қаласындағы жылу желілерінің 1241 шақырым ішінде 61% жылу желілері, яғни 25%-дан астамы тозған. Олар 25 жылдан астам уақыт жұмыс істеді. Демек бұл 857 шақырым жылу желісі деген сөз. Айжан, айта кететін мәселе, жалпы қанша қаража жұмсалса да жылу құбырлары уақытылы ауыстырылып, көшедегі жүргізушілерге кедергісі болмаса болды. Тағы да бір статистика, өткен жылы 8 шақырым жолға бюджеттен 8 миллиард теңге ақша қарастырылған. Яки 1 шақырым жерге 1 миллиард ақша жұмсалады деген бір қарапайым математикалық есеппен шығаруға болады. Жалпы Алматыда 60%-дан астам жылу құбырларының тозығы жеткен, яки қазіргі таңда барлығы 1241 шақырым болатын болса, соның 857 шақырымының тозығы жеткен. Егер де бір шақырымды жөндеу үшін 1 миллиард теңге ақша жұмсалады деп есептеген болсақ, 857 шақырымды жөндеу үшін 857 миллиард теңге қаражат керек болатын шығар деген жалпы ойымызға келіп отыр. Енді алдағы уақытта жылу құбырларының толығымен қашан аяқталатыны әзірге белгісіз. Бір анығы, жауапты компания, жауапты мекеме жылу құбырларының жаңағы кесілген жері болмаса жарық жерлерін анықтау үшін жылда өздері арнайы қысыммен су жіберіп, сол тесіктерді анықтайтын болады. Көп жағдайда Алматыда су атқылап, осы жылу құбырларының жарылып жатқан кезі осы кезеңмен тұспа тұс келеді. Әріптестер, мендегі бар ақпарат әзірге осы, өзгеде маңызды мәліметтермен келесі хабарымызда бөлісеміз. Рахмет, Ануар. Әсет мырза, байланыста болсаңыз, сұрақ өзіңізге қойғым келіп тұр. Жаңадан тартылған құбырлардың жарылуына көбіне не себеп болады? Яғни адами факторлардың кесірінен де жарылуы мүмкін. Да, адами фактор бұл нәрселер болуы мүмкін.
Дамир Мырза, жалпы мына су құбырларын ауыстыру, су жылу кәріз құбырларын ауыстыру жұмыстар қанша жылда жүргізіліп отыруы тиіс? Енді мына жалпы өндірушінің берген тиісті сертификаттарына қағаздарына сәйкес мына қазіргі салынылатын су құбырларының құбырлары негізі 25-30 жылға дейін жаңағы срок эксплуатации дейміз ғой, срок эксплуатации жарамдық мерзімі 25-30 жылға дейін негізі беріледі. Бірақ енді өкінішке орай ондай су құбырларымыз қазір енді көбінесе қазіргі ескі су құбырларды ауыстырып орнына жаңасын қойып жатырмыз, жылда ауыстырып. Енді уақыты келе нақты жарамды мерзімін көретін болармыз. Түсінікті. Осы орайда айта кетейінші, жалпы су құбырларын жөндеуге бөлінген қаражаттан ақпарат келтіре өтсем, қазір назарларыңызға сызбаны ұсынамыз. 2019 жылы 102 миллиард 800 миллион теңге 317 жобаға бөлінген екен. Оның 68,5 миллиард теңгесі ауыл аймақтағы 257 жобаны жандандыруға және 34 миллиард 300 миллион теңге 60 жобаға қаладағы магистральдарды ауыстыруға қарастырылған. Мәселелерді шешуге жыл сайын 20 миллиард теңге бөлінеді екен. Жалпы қосымша қаржы 2025 жылға қарай 100% орталықтандырылған сумен қамтамасыз етіледі деген жоспар бар елімізде. Енді осы орайда айта кететін тағы бір жағдай, мына Орал қаласындағы тұрғындар да жыл сайын құбырлардың ауыстыруына наразы. Олардың айтуынша, Қонаев шағын ауданында жылу желілері қайтадан жөнделіп жатыр. Бұған жұрт наразы, өйткені бұл аумақта жылда құбыр ауыстырылады. Салдарынан тұрғындар бірнеше тәулік жылу мен ыстық судан ажыратылады. Мамандардың айтуынша, бұған дейін нұрлы жол бағдарламасы арқылы бөлінген қаржыға 8-ші жылу магистралі қалпына келтірілген, ал бұл жолы ішкі үйаралық жүйелер жөнделіп жатыр. Жұмысқа жаңа технология қолданылуда дейді, әйтсе де тұрғындар жыл сайын бір шұңқырды шұқылай беретінінен айтады. Каждый раз прохожу, постоянно копаюсь здесь. Әр өткен сайын осы араны қазып жатады. Міне мына жерді қазды, ана жерді қазды, 28-ші мектептің жанын қазды. Үнемі осындай берекетсіздік. Демек ешкімге керек болмағаны ғой. Өздерінде жарық, су, жылу болғаннан кейін басқаларға басын ауыртып қайтеді. Возмущает, что воды горячей нет, когда... Үнемі ыстық су жоқ деп шағымданамыз. Міндет түрде қазу керек пе? Жазда ыстықта салқын суға шайынғын келеді. Ал ол жоқ. Біз ешкімге керек жоқ біз. Бізге ешкім ескертпейді де санаспайды. Төліп отырмыз ғой. Енді жылу тарифі өсет деп жатыр. Барлығы шешілген дейді. Кімен ақылдасып шешкен? Түбіртектер өскен бағамен кеп жатыр. Иә, байқап қарасақ, жалпы жыл сайын жаңа құбырлардың да қайта-қайта ауыстырылатынына көзіміз жетеді және көріп жүрміз оны. Енді бұл да жаңа Әсет Мұрзаның айтуы бойынша адами фактордың салдарынан да ауыстыруы мүмкін. Сондықтан алдағы уақытта мына бөлініп жатқан қаражат мақсатты түрде жұмсалып, халық игілігіне барлық құбырлар жұмыс істейді деген ойдамыз. Рахмет, спикерлер, байланысқа